Енді көптен күткен жағдай орын алған сияқты. Жақын арада Алматы қаласына Ақеркенің анасы келген еді. Естуімше таныстық орын алды. Қазір енді әңгімеге көшпес бұрын экранға назар аударып, жаңағы дайындаған видеоларына кезек берейік. Ақерке, тоймай қалдық қой? Дұрыстап түсірмейсің бе? Негізі анам... Нендей? Анам андай, көпшілік неге мені өзінің инстаграмына салғанды ұнатпайды да, сол себепті сыртына артынан алдым. Енді сырттан болса да бір көбірек түсіруге болатын еді ғой әйтеуір? Бірақ екеу жақсы сөйлесті, бір 2-3 сағат отырып сөйлесті. Мен араласылған жоқпын тақырыптарына, екеуден әңгімен жері отырған. Оған риза болып қалды негізі. Мен оны анам андай да, қаталдау және тұйық кісі да, кішкене. Және бірақ Ерасыл екеуі... Ұстаз ғой деме, қателеспесе. Ерасыл екеуі жаңағы сөйлескен кезде екеуі ашылып бір СССР-ді талқылады ма, барлығын талқылап. Ерасыл ондай әңгімелерді жақсы нетеді, қолдайды? Өте жақсы сөйлесті. Және кездесуден кейін анаммен сөйлестім, енді қатты ашылып бір сөйлестім деп айтамайым, бірақ қалай деген сияқты енді айтқан кезде, анам бір қарсы емес сияқты айтты, өте қарапайым, жүрегі ақ адам екен деп, ауызын ашса жүрегі көрінетін жан екен деп сөйтіп айтты. Бірден ұнап жатыр ғой енді, қатты ашылып сөйлеспедім дейді, расымен де қысыласың ғой енді, анаңды жігітпен таныстырудың өзі бір білмеймін үлкен қадам, кәдімгідей қысыласың, одан кейін барып қалай-қалай деп сұраған да бір ұят сияқты. Сол күні ғой еще таңертен кешке қарай кеш ответ қайтардым, мен шығып жатырмын жұмыстан, мен кездесу жаққа бара жатырмын деген кезде, мен қазір ұйықтап қалайын ба, таныстырмай қояйын ба деген ойыл, неше түрлі ойлар келді, қорықтым өйткені. Ақерке әйтеуір артқа тартуға, қадам жасауға бір дайын тұрады екен кезелген уақытта. Жарайды не болса да барып, анамды алып кетіп барып, кездестір келейін дедім. Бірақ ойдағыдай шықты бәрі. Ерасыл, өзің айтып бер бізге. Е, сол күні дайындалдым, қат сенімді болдым өзіме негізі. Сенімді болдым, жұмыстан кейін, жұмыс кезіме сторис салдым. Өмірімде ең маңызды кездесу болайын деп жатыр деген кезде, мен қолдаушыларым, көрермендерім, подписчиктерім сұраз бастады. Андағы киіп алған киімің не, гүлді ұмытпа, сақалыңды алсайшы дегенде. Дұрыс айтасың? Иә, сол нәрселер маған действовать ете бастады, мә, бекер оқыдым ба деп. Менде паника басталды. И кездесуге бір жарым сағат бұрын келіп алдым да, бір столға отырамын, и мына жерде ең мықты стол қайсы деп, ана столға отырамын, мына столға сөйтіп көшіп жүрдім, бір 40 минуттай. Сөйтіп айтып бір столды тапқаннан кейін, мә, қазір қандай болады екен, бұл кісі маған бетімді қайтарып тастаса не істеймін. Разный сценарийлер басымда ойнады. И бір уақытта келдім, екі бетім қызарып кеткен. Кіргеннен кейін сразу түсіндім, сразу амандасқан кезде түсіндім, бұл тура өзім мамам сияқты екен. Біздің көз қарасымызда көп жерлерде бірдей ойланамыз. Ол кісі де өмірді өте жақсы көрген. И бізді атап өште, союз кезінен бастап, бүкіл талқылап шықтық, бәрін талқылап шықтық. Енді ол кісі мұғалім болғаннан кейін, екеуіміздің әңгімеміз бірден жарас кетті. Сондай болды. Өткенде анасы қарсы болып жатқан еді ғой, нақты саған, иә? Сол сұрақты қойдың ба анасына? Неге деп? Қандай мәселе болды, неге сенімсіздік болды деп? Білесе, мен ол сұрақты, мен өзім ответін тауып алдым. Қалай? Жауабын тауып алдым. Өйткені Ақерке мен мамасы екеуінің арасында мен туралы диалог болмаған сияқты. Ақерке түсіндірмеген мен қандай адам екен, өйткені ол маған сенімсіз болған Ақерке. Ал ол кісі экрандағы Ерасылды таниды. Түрін көрді, и сол түр бойынша предположительно өз сценарий. Ал түрім суық дейсің ғой? Иә, сол туралы ғана ойлап жүрген, екеу сөйлеспеген. Енді біз екеуміз басында таныстықты бастаған кезде маған анам Ерасыл маған ұнамайды, айырылсын деді да, и содан кейін сөйлеспей кеттік қой, оны өзінен айтты ғой. Сөйтіп одан кейін сөйлеспегеннен кейін, енді өткенде Алматыға келген кезде ғана сөйлестік қой, біз енді құшақтап жылап алдым. Сол кезде ғана сөйлестік, соның арасында бір Ерасыл туралы мақтап айтып ештеңе айта алған жоқпын ғой. Сөйтіп сондай ой қалыптасып кеткен, Ерасыл жаңа түрі суық болғаннан кейін және өзінің бұрынғы өткен өмірі бар деген сияқты. Сөйтіп
қатты не істеп жүрген, ертен болашақтарым жоқ қой деген сияқты. Сол нәрселер әсер еткен ғой. Одан кейін мен халықтың алдына шығып өзімді айтқаннан кейін мен айттым, сіз маған қарсы болдыңыз ғой. Деген кезде, я, ең басында қарсы болдым. Бірақ сол күнгі эфирді көргеннен кейін мен уже астарлап сені түсіне бастадым деді. Тағы да бір рет көзбе-көз түсіндіруге тырыстың ба? Иә, түсіндірдім. Мен мақсатым сол болды да. Өйткені ол кісі әлі де иә, қазір ой, тойға деген сияқты ондай емес. Мен целім өзімді түсіндіруім керек. Қайдан шықтым жалпы? Немен қалай өмір сүремін, соны түсіндіруім керек деп мен сол кешті соған арнадым да. Мен қолымдан келді деп ойлаймын. 100% түсінді. Және әңгіме нәтижесінде қандай шешімге келдіңдер енді? Анасы жоқ, жақсы жігіт екенсің, бірақ дегенмен батамды бермеймін деді ме, жоқ әлде таныса беріңдер, ештеңе етпейді, кедергі жоқ мен тараптан деген сияқты әңгімеге бұрды ма бұл дүниелер? Әрине, танысыңдар деді, алаңдаймын ғой деді, бұл қызым үшін алаңдаймын деген кезде мен соңғы сөзімді айттым, қызыңыз үшін алаңдамаңыз, өзім жауап беремін қызыңызға, бүкіл жақсылықты беруге тырысам. Қош алаңдамаңыз. Бітті әңгімелерің. Енді мен аман сау отқандарыңа шүкір деп отырмын. Енді жалпы менде бір қызық сұрақ бар да. Енді алдыңғы жол ерсілің туған күні болатын кезде осы жерде ағарке истерика шығарып, ойбай деп эфирден кетіп қап, сенің туған күніңе бармаймын анау мынау деді да. Бірақ ата-анаңмен таныстыруға деген көзқарасты қалай сен ерсілге өзгерттің, қалай татуластыңдар, кім бастық? Мәссаған, қандай сұрақ тауы. Жарайды, жауабы жарнамадан кейін алыстамаңыздыр. Сүйікті жобаңыз. Жазғы уақыттан түп нұсқалы уақытқа. Жіберіп алма. Естен кетпес сәттер. Елеулі өзгерістер. Ерекше толқыныстар. Жаңа леппен. Жұмыс күндері 12:00-де. Сенбі 15:00-де. Ерасыл жақында Ағеркенің анасымен танысқаны туралы айтып берді. Барлығы жақсы өтті деп жатыр. Және мына жақтан Нұрлан бір қызық сұрақ қойды, иә? Қайтан қайталап жүрші. Жалпы олай ғой енді. Қарашы Ағерке, сол эфирде сол күні Ерасылдың туған күні болдыш. Жалпы адам баласын туған күн өмірінде бірақ рет келеді. 365 күннің ішінде ойлашы сен сол бір күнді ғана Ерасылға тиіспей тып-тыныш Ерасыл деп бейді қараған кезде бәрі күшті болатын еді. Бірақ сен каким-то образом именно сол күнді таңдап Ерасылдың көңіл күйін түсірдің. Білмеймін енді сен өз-өзіңе келдің ба, немесе Ерасыл саған айтып кейін өзің сабанға түстің ба. Жалпы менде мынандай сұрақ бар да одан кейін. Неге қыздар сендер үйстейсіңдер? Именно сондай бір маңызды күнде, бір керек күнде үйстіп қыртып кетеді, короче, бір сөйлеп. Бастық кім деп жатқан едің? Және кім бастық деді? Иә, бастық деген еді ғой, мен айта кетейін. Және де мен айта кетсем болады ма Нұрланға? Нұрлан, қараш осындай керемет күні, иә, кешір айта бер. Негізі бастық әрине Ерасыл, барлық шешімді қабылдайтын Ерасыл, бірақ сол шешімге жол көрсететін мен. Иә, ғарке, ренжіме, бөліп жібергеніме. Нұрлан, қараш, осындай керемет күні ата-анасымен танысып жатыр екен, саған именно жаман сөз айтып қалу керек, иә? Білмеймін, сенің ойлауың бойынша именно бір қарым-қатынаста біреу бастық болу керек па? Жалпы ортақ шешіммен, жалпы сыйластықпен шешуге болмай ма? Және де болашақта сендердің жұптарында кім бастық болады енді сенің ойыңша? Сен енді солай ойлап тұрсың, біреу именно бастық. Жаңыл ханның орынбасары ғой. Мен айтайын, енді бұл жерде орынбасар жауап беру керек шығар, мә? Жоқ, мен де қосылып айтқым келеді да, Камила ханым, қосылсаң болады ма? Мәселе бұл жерде отбасында кім бастық екенін көрініп тұр. Жоқ, айтайын да енді. Мәселе бастық бастықта емес, негізінде ер азамат басқару деп бір саты жоғары тұру керек деп ойлаймын. Ер азаматтың шешімі болу керек. Жоқ, шынымен де ғой, мына жерде Нұрлан маған айтады да, сен жұптардың арасына кіре бересің, тесе бересің. Өзің де жұптардың арасына кірген кезде мастеркесің, майда от құйып, өзің жұп қашан боласың? Және де шынымен де бастықтың рөлі мына жерде Жаңылханда ғой. Жаңылхан бірінші өзі келді саған қадамын басып, өзі сезімін білдірді, сен жүрсің әлі аспанда ұшып. И, дальше енді не, дальше? Не айтқың келіп тұр енді бұмен? Микрофон берші Мадина, микрофонды. Аха. Жоқ, қашан жұп боласың, рөлді қашан өзіңе басқарасың? А, біз жүрді рөлді, біз рөлмен управлять етіп тұрып қой бір-бірімізді? Олай емес, Нұрсұлтан. Сен кішкене көзқарасың
Бұртырлі ма, либо көрмей ма, саған пайдай, глазнойға бар көрік, сөйгізі мүмкін көзім жақсы көріп көтір. Нұрлан, сен мына жерде ше жұптардың арасына, әпәдем жұптардың арасына жалпы дұрыс емес, кім бастық деген, жоқ, кім бастық деген сұрақ қойудың өзі жалпы жұптар болсын, үйленген адамзаттар болсын, мысалға қараш, бәрібір де ер азамат мықты болады, әйел әлсіз болғаннан кейін бәрібір бастық болады, бірақ әйел адамның мүлде өзінің рөлі жоқ деген сөз емес ол. Әйел адамда өзінің бір жаңағыдай көмектеседі, жаңағыдай айтып отыратын мысалға. Ондай сұрақ вообще дұрыс емес. Жаңа Даниярдың өзі айта кеткен күшік кеу деп. Күшік кеулер қайықтан шығып отыр. Кім бастық деген соларға қоямыз. Кім бастық дегенде әйелің бастық деген сияқты. Ол әркімнің санасына байланысты. Еркек адам әрқашан бастық болу керек, еркек адам шешім қабылдау керек. Сонда сенің Ерасыл бастық екендігіне күмәнің бар, иә? Айғайдам, орынбасар сияқты тоже. Жоқ, осы күнге дейін көріп. Жоқ, осы күнге дейін көріп жатып қой кім бастық екенін. Мына жерде сұрақ қойғым келіп отырды. Алдында туған күннен кейін құндыздың сторисінен бір байқағаным айтады да, ақшаларың болмаса неге туған күн жасайсыңдар, осы не бәле деген сияқты. Бірақ кәдімгідей мен күмәнданып қалдым негізі. Құндыздың өзінен де сұрағанмын, қалайша ол шөтті төлей алмай қалды екен деген сияқты. Ерасылда өзінің точкасы бар ғой деген сияқты. Иә, соған кішігірім өзің бір түсіндіріп кетсең, қалай ол төлемей кеттіңдер де кеттіңдер ма? Құндыз өтетін жерінде жауапты болған. Айта кетейін, жалпы бірінші сұраққа жауап берейін, кім бастық дегенге. Енді кім бастық дегенде әрине ер азамат бастық болу керек, бірақ заң қалай шығады? Заңды ақылдасып шығарады ғой. Кез келген нәрсе жерде біз ақылдасуға тырысамыз. Әрине шешімін мен шығарамын, бірақ ақылдасамыз. Енді шотқа келетін болсақ, ол жерде келген қонақтар, біз туған күнде отырған кезде мен ағыркемен сөйлесуге кеттім, өйткені оған дейін де мәселелер болды, сөйлесуге кетіп, біз бір жарым сағаттай жеке болдық сөйлесіп отырған кезде. Келген қонақтар болды, отырды, ішіп жеп кеткен, бірақ ақшасын лақтырмаған. Мен оған Нұрсұлтан жауап тығып таста кеткен, и сол кезде менде қалтамда бір айтарлықтай бір, енді 100 мыңдай ақша болған жоқ, бір 30-40 мыңдай болды. Енді ана мен жеткізе алмай қалдым. Одан кейін шыққаннан кейін жаңағы сол жердегі персоналдармен де бір төбелес болып кетті. Ақын айпат берді. Төбелес болып кетті. Сонымен иә бүйтіп жүріп мен сөйлестім. Давай осы бір-екі күн бере тұр. Мен шотты өзім жауып тастайын. Аналарға ертең сұраймын. Енді берсе берді, бермесе жарайды, өзім бөліп жауып тастаймын деген. Жарайды деді. Сонымен қол алысып кетіп қалған болатынбыз. Жарайды енді ол есеп мәселе. Негізі Ерасыл, сол расымен де туған күннің болған күні араларыңда бір айқай болды, естідік. Мына жерде студия сыртында басқа бөлмеде болсаңыздар да ағыркенің жан даусы шығып айғайлап жатқанын естідік. Бірақ не мәселе болғанын талқыламадық, иә? Менің есімде жоқ. Не болды сол күні? Бір күн бұрын өзім айтып берейін. Мен негізі ол кезде бір күн бұрын Ерасыл жаңаға айттым ғой, негізі басын айттым реніштің қайдан шыққанын. Мен сіз кетіп қалғаны, мен сіз басқа адамдармен ақылдасқаны деп ренжідім. Одан кейін кешің жақсы өтсін онда дедім да, мен WhatsApp желісінен жаңағы блокқа тығып тастадым. Одан кейін Ерасылда енді қайта-қайта мен блокқа тыға бергеннен кейін деп өзі осы жол өзі де тығып тастады да, мен бүкіл жерден Instagram болсын, WhatsApp желісі болсын, сол кезде енді ашумен түнгі 12-ге дейін күттім. Сосын туған күні болды, туған күні құттықтадым да, и жатқалым таңертең келген кезде сөйлестік. Соның арасында мен ашуым тарқаған жоқ, өйткені ер азамат неге мен блокқа тығады деген кезде ашуым тарқамай, біраз ауыр сөздер айтып қойдым Ерасылға. Сосын осында келіп отырып, Ерасылға келген кезде ешкіммен сөйлеспеймін да, а басқалармен бәрімен жақсы сөйлесіп отырдым. Сосын Ерасыл осы күнге дейін ағырке ренжі қалады ғой. Сол кезде мен барынша қайтарып алуға тырысатын, қайтарып алатын. И осы жолы бір күн, туған күніме дейін бір күн бұрын шыққан кезде бұл ренжуді бастады, блокқа тығып тастады. Вот сол күннен бастап мен сен бе ол ма? Бірінші ол, одан кейін мен де тығып тастадым. Мен ол тыққан кезде мен артынан барып жаңа шығарып алып сөйлесіп сөйтетін. Осы жолы мен ойландым. Ойланғанда мынандай сұрақ келді. Бұл адамға мен керекпін ба? Бұл адам мен емес, мен бұл адамды қинап жүрген сияқтымын деген ойлар келді. И потом 12-де жазды маған құттықтап, осылай, и мен үндемедім осы жолы. Ертең студияға барғанда мен сөйлесіп аламын деп.
ойладым да, и ертеңгісін келіп сөйлескен кезде, мен вообще сөйлеспей қойды, мүлдем сөйлеспей қойды, суық қабақтанып тұрып алды. И жарайды қазір. Мен білетін ағырке бір-екі сағатта қайтады, одан мен сөйлеседі. Деді, екі сағат өтті, үшінші сағат өтті бір отырып, болды уже. Ешқандай эмоция жоқ, и сол кезде мен мынандай ойға келдім, мен бұл адамды оказывается қинап жүр екен, и жіберу керек шығар деген ойға келдім. Сол кезде тұрдым да ағыркеге келдім, жүрші бір минутқа, бір сөзге деген кезде жоқ, шықпаймын дедім. Соңғы сөзімді айтамын дедім. Сол кезде шықты. Сол кезде келдім, саған рахмет. Мүмкін осы жерден тоқтаған дұрыс шығар. Анаңмен таныспай тұрып дедім. Сол кезде ол истерика бастады. И сол кезде мен түсіндім. Не деп айтты сол кезде ағырке саған? Ағырке ең басында жарет деді. Сосын? Келіп отырдық. Сол кезде менен сұрады. Не үшін бұл бәрі болып жатыр деді. Мен оған айттым, мен сенен бір жылылықты іздейтін шығармын. Мен бұл сыртта мен соғыста жүріп, келіп мен сенімен соғыса алмаймын. Өйткені сенен мен покой іздеймін, махаббат іздеймін. Мен сенімен сөйлескім келеді. Сенен қолдау күтемін деген кезде мен саған бермей жүрмін. Және ана бөлмедегі айқай не деп айқайлап жатты? Вот осы сөзді айттым ғой. Одан кейін ағырке көзіне жас алды, тұрып кетіп қалды. И барсам ана жақта айғай болып жатыр, и артынан бардым. Артынан барған кезде все, кет. Уже эмоциядағы ағырке ғой енді. Сол кезде маған айғайлады. Мен саған сеніп жүрдім, бүйттім, сүйттім. Осыдан кейін ғой мен саған сомнение ұстап жүргенім. Сен резко өзгеріп кеттің анау мынау. И мен айтайын десем, ол қазір қабылдамайды, өйткені эмоцияда тұр. Одан кейін мен кетіп қалдым, отырдым. Пусть басылсын. Басылғаннан кейін сөйлесе алса сөйлесеміз. Сөйлесе алмаса тоже көре жатармыз дедім. Отырдым, бірақ келді. Тоқтату ниетің болды ма сонда кәдімгідей? Сондай ой келді негізі. Өкіндің бе сондай ой келгеніне сосын? Қараңызшы, мен жақсы көріп тұрмын. Бірақ мен сыртта осындай нәрсені көріп жүргеннен кейін мына сатқын ой келді де маған. Мен бұл адамды қинап жүрген сияқтымын. Өйткені ренжу көп болып кетті. Су кеткен сияқты болды. Блокқа тығып тастайтындар бар. Сонда мен дұрыс түсініп отырмын ғой, иә, ағырке осы жолы бірінші рет бұл арақатынаста кәдімгідей сен өзіңді қолға алып барып бірінші қадамды сен жасадың, иә? Солай болды. Түсінбедім. Яғни ұрсып қалдыңдар, содан кейін татуласу қадамын сен бірінші жасаған болып тұрсың ғой. Енді бірақ Ерасыл жақтан да болды ғой. Осында студияға кірген кезде Ерасыл биге шақырды ғой. Мен Валис Мадинаға как раз сөз салып жатыр екен ол кезде. Сол кезде билеген кезде біз сөйлесіп алдық. Билеп жатырмыз. Сол кезде мен айттым, мен успокоилась деп айттым. Бірақ на самом деле олай болған жоқ. Қалай болды, дұрыстап айтып берші. На самом деле, шынымен жынданып, ашуланып тұрдым. Еще биге шақырады. Енді мына настроймен билейін енді деп ішімнен биге шықтым. Бірақ сен бірден шығып кеттің. Иә. Енді қарсыласқан жоқсың, жоқ деп айтқан жоқсың. Айталған жоқпын, енді ыңғайсыз жағдайға қалдырып қоямын ба деп сөйтіп айтып жатты. Құлағыма сыбырлап жатты. Тез басылыпсың ғой деп. Ашуым қазір басылмай қоя ма деп қорқып едім деп айттым, не істеме деп басылды. Тұра тұра ашуым дедім да кешір деді, бір бірімізден кешірім сұрады. Бұрынғы Ерасыл қайда деймін да, бұрынғы Ерасыл, позитивный Ерасыл. Өте қатты басылып кетіпсіңші бауырым. Айтты, айтылып жатыр ғой. Генералдығын істеп жатыр ғой, не дегенменше. Жолыңдаршы енді, қай жерде қиналып жатқан бір Ерасылды көріп жүрген жоқпын мен. Жоқ, енді мен Ерасылды байлап қоймаған шығармын. Ерасыл, сен болсаң да менімен боласың, болмасаң да менімен бірге боласың деп жатқан жоқпын ғой. Ерасылдың таңдауы бар, оның мойнына ешкім ондай бір жіп байлап қойған жоқ. Қалаған уақытында кете алады ол. Сенің бүйтіп алдыңда жүреді де, бүйтіп қашан ренжіп қалмаса. Енді мен жүр деп айтқан жоқпын ғой. Олайдың да қажеті жоқ, түсінесің ба? Сен Ерасылдың жағдайын түсінбейсің, сен өзің қылтата қаласың болып, өзің да ғана ойлайсың, сен Ерасылды ойлайшы кішкене. Ерасыл сен үшін өзгеріп жатыр осы күнге дейін. Білемін. Білесің ба? Өткен жақсы көреді, білемін. Ол басқа Ерасыл болатын. Білемін, иә. Сен мен жек көресің, неге? Өйткені Ерасыл менің жанымда жүрмейді. Өйткені саған қосылса ол бұзылып кетеді. Потому что сенің жүрісің түзу емес. Сенің жүрісің түзу емес. Енді сен оның басымен управлять етіп отырсың, ол өзін өзіне жауап бере алмай ма? Сен сияқты болған қаламаймын мен. Жоқ, өз өзіне жауап бере алмай ма не ол кезде?
Сенің жүрсің түзі болса, мүмкін мен сен өзің сылайтын едім. Әркімнің өзі сана сезімі бар, мен жанында жүрген адамдардың бәрі Дидар жүр мысалы. Дидарда сен соңғы кездер сенмен араласпайды. Соңғы кездер шығар ол, может. Енді сол ғой. Басында енді соңғы, осы күнге дейін енді араласты қойды. Яғни әйгерімде сондай, тура сондай шектеулер қойылып жатыр дейсің бе? Демеймін, бірақ енді басында жақсы араласқан достарың сенен қызбен таныстыққаннан кейін алшақтады. Өйткені Еркебұлан сияқты екеуің бір қыздарға барасыңдар ма, білмеймін ғой. Жоқ, енді сен бір мен қыздарға барған жерімді көрдің ба? Или там, мен бір рет әзілдедім, қашан, когда Ерасыл екеуміз тренировка етіп бара жатқан кезде, мен айттым, Ағыркеге айтай, сторис түрінде Ағыркені отметтетінді айттым, Ерасыл екеуміз саунаға кетіп барасың, чатам деп, әзілдеп айтқан болып, сен соны дальше андай қылып, утрировать етіп, алып кетіп жатсың. Бірақ неге әйгерім, әңгіме арасына, әйгерім деппін ғой, әңгіме арасына Еркебұлан қосылып отыр. Енді Еркебұлан екеуі қандай қыздарға бар? Қыздарға дегенде енді жаңа құрбылары шығып кетті ғой осы әңгіменің бәрі. Соңында екеуі де айырылысып отырған жоқ па? Сол себепті мен я не хочу сендердің кестеріне менің отношениям жаңа. Яғни сенің ойыңша Абылай жаман әсер етеді жап жақсы Ерасылға, жап жақсы Дидарға, бұзады оларды? Бұзғанда енді Ерасылдың өзінің басы бар ғой, бірақ та досы жаңағы күнде қаңғырсақ, бірге жүрген кезде қыздары шақырса, немесе қыздары үйінде жүрсе, досымызды кетті кіре салайық, жүр жолда амандасып кетейік, алып кетейік, көмектесейік деген кезде мүмкін көзіне бір қыз түсіп қалады. Енді өз ответ беретін шығар, сен жауап бермейтін шығар. Сен выбор бар деп тұрсың ғой адамда, выбор бар деп, мына жерде сен тудырасың деп отыр ғой енді. Иә, и жаңадай сен Ерасыл үшін жауап беріпсің деген сөзді келтіріп тұр ғой. Мысалға даже көп ситуация көреміз, что Ерасыл сөйлейтін кезде сен оның орнына сөйлеп жібересің да, и Ерасыл сөйлемейді да, мысалға оның орнына сен сөйлейсің. Даже мысалы алдында мына жерде отырған кезде реклама болды, иә, мына жерде Ағырке отырды, мен отырдым мына жақта, сосын Ерасыл келген кезде маған тұр дейді да, енді Ерасыл отырсын дейді. Ерасылмен сөйлесіп тұрмын, мен Ерасыл өзі айта алады ғой, неге ол үшін сен айтып жатсың деймін да оған. Сол секілді келіп тұрмын. Потому что мен саған айттым, мен қасыма келіп просто так басқа бір жігіттің отырған жоқ, мен просто отырдым да, YouTube қарап отырдым тек қана. Сол кезде Ерасылмен сөйлесіп тұрмын қасыма келген кезде. Бұл жерде айтып жатыр ғой жаңағы Абылайдың жүрісі жаман, ана жерінде жаман, мына жер жаман деп. Негізі жұптық ара қатынаста болған кезде жігіт баласын достарынан айырудың қажеті жоқ деген ойдамын. Қандай достармен араласады, кіммен жүреді, өзі біледі. Егер Абылайдың жолы мүмкін жаман шығар, білмейміз ғой енді, Ағырке айтып отыр. Абылайдың жолы жаман шығар, сен өзің айтшы, не істеп жүрсің? Мен ойлаймын, басы бар еркек, достары жаман болса да, досты таңдамаймыз біз. Ол қандай болса да, бізге главный жаманшылық өтпесе болды, бірақ бізбен жақсы ара қатынаста, адамгершілік болса болды деген ойдамын. Және де Ерасылды достарынан айырудың қажеті жоқ. Енді Ерасыл неғып үндемей тұр осы жерде, айтсыншы. Әр әйелдің ішінде бар дүние ғой бұл, иә. Мадина, мысалы, Мадина, мысалы қараш, сенің болашақ күйеуің әділ деп елестетейік, иә. Және әділді үнемі тып-тыныш үйден, сенің жаңағы қасыңда, баласына сүйсініп отырған жерден алып кететін бір қыдырғыш досы бар. Әйтеуір өмір бойы той, анда барайық, мында қыдырайық, мында қыдырайық. Таңғы төртте келеді, қайда жүргендері белгісіз. Күндердің бір күнінде айтасың ғой, әй осы досыңмен ара қатынас шектетесің ау осы деп. Камила ханым, мен айтып жоқ, шектетемін деп айтпаймын. Ол өзінің басы болса, ол өзі мейлі бірге жүретін шығар, бірге істейтін шығар, бірақ жаманшылық істемейді, мен оған сенетін едім. Және де достан айырмаймын, жүре бер деп айтамын. Бірақ кем дегенде былай айтасың ғой, иә, бала болса шырылдап жылап жатыр, мен болсам шаршап жатырмын, ата анам күтіп отыр үйде. Ал сен жүрсің сол біздің қасымызда болудың орнына жаңағы Абылаймен қыдырып деген сияқты айтасың ғой, иә. Камила ханым, мына жақта мүмкін айтатын шығармын, бірақ ол досы қандай адам? Егер бізге қиыншылық болған кезде көмектескен адам болса, қай жерге барса да бара берсін, жібере беремін. Жібере беремін дегенде мен рұқсат сұрамайды, бара берсін. Досты таңдамаймыз біз. Ал егер қиыншылық уақыт сендерде болмаған, ол сендерге әлі көмектесіп үлгерген жоқ деп айтайыншы, иә, жай ғана дос. Өзі біледі, әркім өзінің досы бар. Камила ханым, ешкімнің досына шектеу қоймайды. Көмектескен кезде ғана дос болу керек, мен соны түсінбеймін. Дос деген ол біз таңдамаймыз, сен жаныңа жақын адам, жаныңа жақын адам, сен түсінетін адам дос болды. Және де бізде де андай отбасыларда бар ғой, жаңағы мамамыз папаның бір кейбір достарын жақтырмайды, бірақ
үйге келген кезде бәрібір күліп қарсы алады, бәрібір көңіліне ондай бар да өмірдеше. Сондықтан жаңағы шеттеткен дұрыс емес деп ойлаймын. Ол сенен бұрын дос болған адам, сенмен талай қиыншылықты көрген адам, әйел алға, мысалы, әйел қызбен жүріп, әйел қылып алсаң, Анам араласпай кеткен адам уже, мне кажется, уже жаңағы қабылтынасына кіріп кетті. Ал саған сұрақ қояйыншы, сен әйеліңе сондай дүние айтатын бе едің мысалға? Мына бір құрбыңның жүрісі таза емес. Сен сонымен кездеспей ақ қойшы, араласпашы деп айтатын бе едің? Жоқ, өзі менен бұрын араласып жүрген бала күнгі досы болса, Болашағын қазір жұп болса да болашағы айылың ғой, мен ойымша өз айылың тыңдаған дұрыс. Және әйел адам ешқашанды жаман затты айтпай, жақсы көретін жігітіне. Айылыңмен ұрысқан кезде кіммен сөйлесесің? Өзімнің тәтем бар ғой, тәтемінде әрқашан айтатын, мына досың дұрыс емес, мына досың дұрыс емес, араласпа деп. Бірақ мен көбінесе сол достармен до конца араласып, неше түрлі бәлелерге кіріп кеткенмін да. Сол үшін әйел адам көбінесе дұрыс айтады деп ойлаймын. Бүкіл кезде емес, бірақ 70%-те әйел адам кішкене құлағыңды жүгінген дұрыс. Ол бастық деген сөз емес, ол просто есту оны. Және ертең саған Эльнара абылаймен араласпа десе, араласпай мен? Жоқ, ойнап айтамын. Тыңда, именно Эльнара абылайды өте қатты сыйлайды. Абылайды, Нұрланды, Нұрсұлтанды өте қатты сыйлайды. Және кім абылайдың бір ерасылға жамандығы тек бітеді деп ойламаймын мен ақерке. Енді ағыркенің қызғарысы ғой бұл, иә. Қамилахан, мына жақта бәрі енді абылайды, негізі енді мен абылай жамандай алмаймын. Абылайды былай көзқарасқа қарағанда достыққа өте адал адам да. Негізі достарын жерде қалдырмайтын адам. Қой қойшы деп жүрегімді көрсетпей ақ қой. Мына жақта ағыркеге айтарым, мына жақта мен бір мамочканы ғана көріп тұрмынша, ағырке ренжімесең, просто Ерасыл реально шектеніп кетті өз достарынан, мысалға. Өйткені досты таңдамайды деп отырсон, досты негізі таңдайды адам. Менде де осыны жағдай болған, менің қазір тұрмысқа шыққан құрбымның кеуі мемен араласпа деп айтатын, Аружан андай бір сырт көзге қараған кезде бір жаман қыз сияқты араласпай ақ қойшы деп, сөйтіп құрбым бүйтіп шектеп бастады да, одан кейін жаңағы кеуімен кездесіп, сөйлескеннен кейін уже түсінді да мен жақсы адам екен. Мүмкін осылай абылаймен бәрлерің отырып жиналып, жоқ танисың дегенде сен сырттай ғана танисың ғой оны бай, жан дүниесін білмейсің ғой. Қызық сәйкестігі Аружанның құрбысының күйеуі Аружанмен араласуына қарсы болған, ағерке абылайға қарсы. Не деген кезде соқтықтар деймін да, абылай, неге саған қарсы болуы мүмкін? Мен қазір ойланып отырмын, ағырке, мен не істеп қойдым, что мен Ерасылмен жүрмейтіндей. Жарайды, ол мәселені қойшы, ол шешілмеген мәселе, қатары біз Каринамен жүк болдық, мына жерде дұрыс болмай қалды деген сияқты. Ол мәселеден тыс, мен бір болмайтын зиянды нәрселерімді көріп қойдым ба, болмаса бір қылығымды көріп қойдым ба, сол нақтырақ айтып кетсең, ағырке. Жоқ, қараш, ол жерде шын жүректен айтшы, қалай бар солай айтшы, неге күдіктенесің абылайдың? Қанша екеуміз бөлек кетеміз, екеуміз тренировкаға кетеміз ғой, айтшы. Жоқ, екеумізді байланыстыратын негізі проектпен тренировка ғана. И ол достық емес. И иә, мен мына жерде досым жоқ. Дұрыс айтады, дұрыс айтады. Мына жерде бәріміз проект бітеді, әркім өз жолымен кетеді, мойындаңдар. Ешкім ешкімге дос емес негізінде. Мен де Ерасыл дос санамаймын. Мынау эфир бітсе де мен сені іздеймін. Мен сені қал жағдайыңды біліп, мен сені іздеймін, үйіңе дейін барамын. Ерасыл, бірақ ол далеко достық емес. Ерасыл, саған сұрақ. Сен уже шектеп қойып отырсың достыққа. Неге үйтіп айтып отырсың сен? Жоқ, қарашы. Менің кругім. Енді сұрақ қойдыңдар, қалай пайда болады? Ерасыл, айтыңызшы, сұрайыңызшы. Бір сұрақ беріп отырсың. Қараш, бір сұрақ. Жауап беріп алсың. Қазір. Дос, иә, айтшы. Данияр мен дос едіңдер ғой. Неге Данияр проектке келген кезде сөйлеспей кеттіңдер? Мен саған түсіндіріп берейін. Даниярмен мен дос болған кезде Данияр сыртта өзінің достарымен менің артымнан пышақ салатындай нәрсе істеді. Осы мен саған түсіндірейін дегенім, алдында туған күнде де соны айтайын деген кезде возможность болмады. Сондай бір нәрселер болды, и оны біз сыртта сөйлесіп. Сен қайдан ярды айтып отырсың қазір? Диджей Дэн Лаки. Жоқ, мен Өтегенді айтамын. Бұл жерде Өтегенов туралы сұрап отыр ғой. Кешіріңіздер. Мен қандай пышақ тығайын деп жүрмін, соны түсінбей қалдым. Даниярдың өзі түсінбей кетті. Жоқ, мен айттым да, Ерасыл, мен қазір мен мына жерде айтып отырғанына келісемін. Бұл проект уақытша, ертең бәріміз өз жолымызбен кетеміз. Бұл жер ешкім ешкімге дос емес. Мен де Ерасылды досым деп санамаймын. Менде жалғыз ғана бір досым ғана бар. Мен үшін жанын шығарып тастауға дайын.
А Ерасыл мен үшін жан шығарады деп айтпаймын. Бұл дұрыс қой. Мен бұл эфир сендер жақсы дос болып жүрдіңдер ғой. Ахахи, хахахи, күлкі қыдыру. Мен қарап отырмын да, Даня. Бірақ басқа жаннан дос мен үшін до конца бармайды ол да. Мен де бармаймын. Мен қарап отырмын да, енді Ағыркең сөзі уже Ерасылдың басына кіріп кеткен да. Ерасылдың миында уже кішкентай Ағыркелер жүгіріп жүр. Ерасыл, Ерасыл, сөйтіп сөйтіп команда. Солай ойлайсың ба, олай ма, жоқ па? Жардымнан кейін алыстамаңыздар. Жобасы енді түпнұсқалық уақытта 12:00-де эфирге шығады. Ұмытып кетпеңіздер, тек сенбі күні 15:00-де. Ал дәл қазір ортада Ерасыл мен Ағерке және қызық тақырып қозғалып жатыр. Жарыңды достарынан шектеу керек пе? Жоқ па деген жарнамаға дейін Нұрлан не дедің? Ерасылдың миында кішкентай-кішкентай Ағеркелер жүр дедің ба? Иә, андай уже Ерасыл байқап отырмын да, Ағеркенің сөзін сөйлеп отыр да, Ағеркенің сөздері уже Ерасылдың миының ішінде жүр да. Енді дұрыс қой. Андай кішкентай Ағеркелер жүгіріп жүрген сияқты, Ерасыл суда, ты знаешь куда деген сияқты бүйтіп. Нұрлан, come on, come on, come on, baby. Нұрлан, бұл жерде енді Камила ханым қызы болғаннан кейінше мен ойламаймын Ерасылдың мысалы мына жердегі достармен араласпа дегені, значит, оған бір жақсы келетін дос болмай тұр. Мен ойлаймын Ерасылдың сыртта вообще бір досы жоқ дегенге мен сене алмаймын мысалы. Достары сыртта, өзінің жақын достары бар деп ойлаймын. Және де Ағырке айтса, ол Ағыркенің сөзін тыңдаған дұрыс, өйткені ол жақсы көріп, жаны ашып болашақ жары ретінде айтып отқаннан кейін, оны типа қызыңның айтқанын істеп жатсың, подкаблук немесе жаңағы Ағырке бастық қой деген сөз емес, ол бір-бірін жаны ашып, бір-бірін түсініп. Жоқ, енді Ерасылдың өзі жауап беру керек шығар. Камила, нәрсе айтып кетейінші, мына жерде ешкім-ешкімге сен намен араласпа деген әңгіме болған жоқ. Жай ғана Ерасыл менің көзқарасым бойынша қарап көрді да, жаңағы Абылайды ұнатпайтын білет, и өзі шешім қабылдады. Және мен Ерасылға айтқан жоқ, сен аралас, намен араласпа деп ешқашан аузымнан шықпаған, и және шықпайды да. Айтудың да қажеті қаншалықты деймін да, мысалға Ерасыл сезіп тұрса, біліп тұрса сен жақтырмайтыныңды. Бірақ сені айтқызбай-ақ Абылаймен арақатынасын бай шектетіп жүрген сияқты, Мадина. Негізі, я Камиланың айтқан сөзімен кішкене қосылмаймын. Қыздың айтқанын жаңағы тыңдау керек дос жағынан деп жатсың ғой. Негізі, былай айтқым келеді да, сен қанша араласпа деп айт, шектеу қойып тыста, шығарма онымен бірге, бірақ жігіт немесе күйеуің уақыт табады онымен кездесу, онымен жүруге, басқа компаниялар тауып алады, именно сол жігіт бар жерге. Мысалы, менің ойымша былай да, егер сен отбасы болып отырсың, я Камила, және де сенің жігітіңнің, болашақ жарыңның бір досы бар, который я жүрісі дұрыс емес, бір қылықтары дұрыс емес, бірақ неге сен оны тартпайсың? Міне, бізге қара, бізден үлгі ал, осындай отбасы бол деп жігітті өзгертуге болмас па? Бір досыңның сауапты іс жасап. Жоқ, айту оны оңай, Мадина. Қарашы, мысалға Ерасыл Ағырке жаңағы ұнамағанға тоқтат бастаған жоқ, значит, оның өзіне, ол өзі түсініп тұр, оны қыздың көңіліне қарап деген емес. Если оған керек жақсы қасында жүретін адам болса, ол қызына келіп өзі түсіндіріп Ағыркеге түсінетіндей қылып айтатын еді. Значит, Ерасылдың өзінің шынымен де басқа сыртта достары бар деп ойлаймын, мына жердегіден басқа. Иә, Ерасыл мысалы ол достық емес деп отыр, иә, біз Абылай екеуміз дос емеспіз дейді. Дұрыс қой, Ерасыл, сөйтіп айттың ғой жаңа ғана. Камила мен толық келіп отыр да, жалпы мына жерде қарап отырсақ ше, кімнің Ерасылдың жақсы достары бар, жаман достары бар, бәлкім ол өзінің жақын достарына көбірек көңіл бөлсе оның несі айып та. Міне, және де мен айтқым келіп тұр да, өзім болашақта күйеуім болса, мен күйеуімнің жаңағы достары тоқал алайық деп отырса, ол бәлкім олармен араласпағанын мен қаламайтын едім. Өйткені ода тұрған не бар екен? Алсын тоқал, жағдай жеткізсе алсын. Камила ханым, мына жерде сен сол кезде тоқал алуға қарсы емессің ба? Қарсы емеспін. Алсын, ақша жеп тұрса, дәрмен жеп тұрса, алсын. Қандай ақпараттар? Яғни Лаура, қалай дейсің, яғни менің болашақ күйеуімнің достарының бәрі тоқал алған болса, онда оны да үгіттейді деп қорқасың ба? Әрине, достарына қарап таңда дейді ғой, например, достарымен күнделікті уақытта бірге жүрсе, ол солармен бірге бірдей тірлік істемейді дегеніне кім кепіл? Онда сенің, Лаура, сенің достарыңмен, онда сенің құрбыларыңмен араласын. Негізі қыз баласы тұрмысқа шыққан кезде жігітінің достарымен араласып кетеді ғой, сен соларды сыйлау керексің. Сен өзіңнің бұрынғы достарың, құрбыларыңды ұмытасың. Сен қазір екі жаққа да шектеу қойып отырсың. Значит, сен үйде бастық боласың. Сенің айтқаның жүреді. Жоқ, Лаураға айта кетейінші, сонда сен күйеуің тупой ма не, өзінің ойы жоқ па не, просто біреу айтты екен деп не тоқал ала береді деп ойлайсың ба не? Болады ғой. Жақсы достар болады, және жаман достар болады. Мен жақсы достарыммен. Жоқ, сонда жоқ, сол сенің күйеуіңе өзің сенбейсің ба, что дос айтты екен деп ол тоқал алады деп ойлайсың ба не сонда?
Өз ойланамайды дейсің ғой. Жоқ, мен просто олардың араласуға артық Мысал ретінде енді қатысы болмасаңыз, мен, сіз және Әлібектің достығы жайлы айта кетейін. Мысалы, біз Әлібек екеуміз Камила ханымға дейін клубқа да барғанбыз, караокеға да барғанбыз. Бірақ та жоқ, тыңдаңдар. Енді бойдақ кезімізде ол кезде Камила ханым болған жоқ. Ол кезде бір-бірі жұпта болған жоқ, танымаған да бір-бірін. Ол кезде я мен мойындаймын. Бірақ та мысалы, екеуінің арасында қарым-қатынас басталған кезде мен өзім іштей түсіндім да, ол енді білмеймін, Камилаға дайын сыйластық мысалы Әлібекті шақыратын жері болады, шақырмайтын жері болады. Мысалы, ол біздің достығымыздың ажырап кеткені емес, жай ғана дос өзі түсінуі керек жалпы. Енді мен бұл жерде ситуация басқа ғой. Сен жоқ, клубтарда жүресің. Мысалы, Әлібек өзі мен шақырмасам да, мысалы, Әлібек мен шақырмасам да өзі түсінеді. Ондай жерлерге енді барудың керегі жоқ деген сияқты. Меңзеп отырсың ғой қазір. Мен типа мен қазір Ерасылды жаман жерге апарам, клубқа апарам, бірдеңе деген сияқты. Ондай жерге апарамын, тек тренировкаға апарамын. Жоқ, абай сен. Неге Ерасылдың жағынан айтпайды Ағыркеге? Негізі абылай ондай емес. Деп неге сен? Жоқ, қарашы, абылай егер сен шын дос болғаныңда шын. Жоқ, егер сен шынмен дос болсаң, кешегі, мысалы, Ерасылдың туған күндегі проблемаларды шығармайтын едің бүкіл елдің алдында. Сен өзің көмектесетін едің, егер шынымен де дос болғаныңда. А қазір мына жерде бүкіл елдің алдында проблемаларын айтып отырсың. Сен дос болғаның жоқ. Уже ол проблема шығып кеткен, Ағырке. Мен сол үшін айтып отырмын. Неге? Оны талқылаудың бәрі ер азамат ретінде. Ол ақшаға келген кезде нәрсені шығару сен. Ерасылдың сөзін сөйлеп, мен айтып отырмын. Ерасыл, сен ондай бала емес едің ғой. Оны неге сұрта айтпайсың, неге сұрта көмектеспейсің? Достық деген жамандығын жасырып, жақсылығын асырып, сондай стористерде дүние шығып кетсе де, ел дұрыс түсінбей жатқан шығар. Бұл ақшаның жоқтығынан емес, сол сәтте ыңғайсыз жағдай болып қалды, біз бәріміз шешеміз оны, уайымдамаңыздар деп айтуға болатын еді ғой. Бірақ сен қалай сұрақ қойдың? Егер ақшаң болмаса, не үшін туған күнін жасайсың деген? Деп айтылған деп айттым стористе. Бірақ сенде ондайға проблемаға болмайтын еді ғой. Қадірі қалған жоқ, қоя салшы өтініш. Солай айтты негізінде жаңағыдай. Жоқ, Ерасыл, сен негізі неяқты отыра бересің ғой, ар жақты пальом Ағырке ғана сөйлеп отыр. Сол үшін негізі бұл жерде абылайға обидно болып тұр, мне кажется. Сен абылай? Жоқ, бұл жерде Ағырке тұра тұр. Мен айтатын едім. Сөйлеп мен қызым болса, иә, Ағырке тұра тұр. Мен сөйлеп алайын. Иә, маған сөйлеп жатыр ғой, бұлда ер балалар маған сөйлеп жатыр. Менің достарым сөйлеп жатыр. Жоқ, бірақ бір мәселе бар ғой. Ерасыл бұны достық деп тұрған жоқ қой. Сен үшін Ерасыл мен арақатынастарың достық па? Мен үшін достық, мен до конца дос болып қаламын және іздеймін және дос болып қаламын. Тек мынау не эфирден бастамайды. Сен дос болсаң араларына түспейтін едің қазір, білмеймін, от салып отырсың ғой арасында. Сен дос болсаң олай істемейтін едің және де Ерасылмен қосыламын. Мысалы, бізде бірінші маусымда 100-ден астам қатысушы болды ғой, бірақ та білмеймін, осы 5 жылдың ішінде менде тек осы Әлібек, Камила, Сымбат төртеуміз ғана доспыз, бірақ та ол қалады барлығы олай дос деп абылай айтпай ақ қой. Мен жақсы әйел табуға мен үлесім қосып жатырмын. Ағыркені жамандамайтын едім. Сен қазір Ағыркені высший көрсетіп жатсың да Ерасылдан. Оған ой салып жатсың шынымен. Сенің айтып жатқан достық сөз емес. Жаңа Мейірбек отбасылы өмірде айтты, иә? Отбасылы өмірде Әлібек отбасылы болды. Мен оны шақыратын жер бар, шақырмайтын жер бар. Осындай Мейірбек сияқты достар болсыншы, әр отбасылы жігіттің қасында. Себебі көбінесе эгоизммен қарайды қастарын достар. Мен қайда барамын, ол да менің қасымда жүр. Мен ішім пысып жүр, сен де менің қасыма барасың да қыздар шақырамыз, бүйтеміз, сөйтеміз деп жатады. Егер де сол үйленген жігіттің ойында санасы болмаса, ол барып кетеді. Және де кейбір жігіттер көре алмай жатады. Әне, әп-әйбат отбасы болып тұр, балалары бар. Қандай, мен ол көре алмайтын сондай жігіттер де бар. Сол отбасының арасына, әйел мен еркектің арасына түсетіндер де бар. Сол үшін мен айтқым келеді, Әлібек ағамыз қандай үлгілі. Ер адамның үлгісі. Баласын қалай көңіл бөледі, баласына қалай сізге көңіл бөледі, ойы бәрі тек сізде және де отбасында, соған көз тимесін. Иә, ұялтып қойдың ғой балназым кәдімгідей. Рахмет дегенмен. Ерасыл, неге сен абылай досым емес деп айттың? Өйткені қарашы, трезво қарасақ, бізді байланыстыратын тек қана проект. Проект деген жолғамыз. Ал мен проекттің сыртында мен уже қалай шығам, менде сразу өзімнің қу тіршіліктерім басталып кетеді. И сонымен ғана жүрмін де, біз келген кезде ғана амандасамыз.
болды. Бізді байланыстырады. Онда неге абылай сен досым деп жүр? Мүмкін ол осыны достық көретінде қабылдайтын шығар. Дос деген қайдан пайда болады мен үшін? Ортақ идеология болғанда. Мысалы, мен қазір екі үйде тұрам, өз үйімде. Мен өзімнің ортамды қалыптастырып тастадым. И ол жерде бізде идеология тек қана даму, бизнес бәрі байланыстырады. И біз дос болғаннан кейін олардың ата-аналарымен бір отбасы даярласамыз. Міне, достық көрдіңіз бе? Ал екінші үйінде мен мамаммен ғана тұрамын. Мам, вот солай ғана да. Ал бұл жердегі достық, достық емес. Өйткені біз келеміз, максимум, иә, асханада бірге тамақ ішеміз, жарнама кезінде сөйлесеміз. Жоқ, Ерасыл, басында келген кезде, осы жерге келген кезде, екіміз дос боп тренировкаға бірге бардық, бірге жазысамыз, сен маған, кәдімгі екіміз дос боп жүрдік, бірақ уақыт өте келе, екіміз вообще даже тренировкаға да бармаймыз, дұрыстай, даже сөйлеспейміз де. Ол не себептен деп ойлайсың өзің, нақтымен айтып кетші. Өйткені екеуміздің графигіміз екі түрлі, сен таңертең дайындаласың, мен кешке дайындаламын. Может, ақырке пайда болғаннан кейінші. Өйткені екеумізде посттарымызда бірге шығып, күнде білесің ба? Енді еркек адам мен кіммен араласпау керек өзі біледі ғой, негізі өз шешім қабылдау керек қой. Бірақ мен бұл жерде көріп тұрғаным, қаншалықты Ерасыл өзі шешім қабылдайды дегенді көріп тұрмын да. Ағыр кіммен араласу керек екен, кім өзіңіз шешесің ба, негізі ағырке ма Ерасыл? Сол айтшы маған. Жоқ, соны байқамай тұрмын мен. Одан кейін бір нәрсе айтып кете салайыншы. Енді келгелі ағырке жаңағыдай мамам рұқсат бермей жатыр, мамам рұқсатын алсын, мамаммен кездесті деген темалар айтып жатыр ғой енді. Бірақ папа деген әңгімені естімей жатырмын да мен. Папа деген, папаң бар ғой негізі. Біз енді көбінесе үйімізде әкем шешім қабылдайды ғой. Бірақ бұл жерде мен көріп тұрғаным, Айғыркенің үйінде бір мамасы шешім қабылдайды сияқты көрініп тұр да маған. Не, ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді ғой, негізі бала айтқанда емес, көрген істеп өмірде көріп жүрміз. Қоя тұр сөйлеп алайын, айтпа. Қоя тұр сөйлеп алайын, өмірде көріп жүрміз. Қыз бала мысалы үйінде анасы басқарса, кейін қыз тұрмызға шыққаннан кейін де сол үй барған жерінде басқарғысы келіп тұрады. Түсініп тұрсың ба, Мейірбек? Сол нәрсені, сол көріністі мен, кішігірім көріністі мына жерде көріп тұрмын мен. Жоқ, Асхат, мына жерде көріп тұрмын. Сол отбасыда не болып жатқаны, сен какое право имеешь Айғыркенің ата-анасы жайлы айтуға? Кім басқарады? Сен үлкен адамдардың өміріне. Мен тоқташы, мен сол сұрақ қойын деп тұрмын Айғыркеге. Қожайын деген деп деген кеп тұрсың. Мен сұрақ қойын деп тұрмын Айғыркеге қазір. Кім? Айғырке үйіңді негізі? Енді жаңағыда бұл сұрақтың негізі осыны банамалы сұрақтарға жауап бердім ғой. Әрқашанда ер азамат басқарады және мен оған таласпаймын, кім басқарады, кім бастық дегенге таласпаймын да, таласып та жүрген жоқпын. Әркім өзі еркінде және менің ата-анама келетін болсақ, менің үйдегі шешімдерді көбісі әкем қабылдайды, бірақ мен не деп айтам? Әкем мына жігіт қалай екен деп сөйлеспеймін ғой. Анам, мамам ау қалай екен деп мен су мамаммен жақын болған екен. Ал менің әкем мен мамам ақылдасып, сол шешімді маған через мамам арқылы жеткізеді. Әкем звондап, қызым мына жігітің болады, мына жігітің болмайды деп қашан көрдің? Сенде тәрбие ондай бізде емес. Және де бізде ер азаматтар үйде ешқашан қыз балаға ауыр сөйлемейді және қыз балаға сен мынандай дұрыс емес, мынандай дұрыс емес деп айтпаған. Менің алдымда үш әпкем бар туғанда, мен үйдің ең кенжесі. Және де жаңағы тәрбие берген кезде тек мама арқылы жеткізіп отырады. Сол кезде жаңағы мамамның маған айтқан бір сөзі ғана, әкең келе жатыр, әкең айтып жатыр, әкең деген кезде мен жинала қалам болды. Бірақ сен таласпаймын дейсің ғой, бірақ дегенмен де бұл жерде сен Ерасылға кіммен араласпау керек, сен айтып тұрсың ғой. Мен айтқан жоқпын. Айтып тұрған жоқ қой, Ерасыл бағана бері өзі айтып тұр ғой. Сен бола ма? Бұл жерде менің ойымша тек қана сылтау табады еркек, әйелді сылтаудай айтатын, сөйтіп мынаумен араласқызбай деген дейді. Бірақ негізі еркек адам кіммен араласатын бәрібір найдет способы с ним общаться. Жоқ, андай сөз бар еді ғой жалпы. Бірақ сылтау да әйелі. Андай сөз бар еді, мысалы бір досың бар қан шыққанша, бір досың бар жан шыққанша, бір досың бар мал шыққанша деп айтады да. Мысалы Ерасылға пайда жағын ғана қарайды. Оған пайда қайықта бар, болды сонымен ғана дос. Жоқ, Нұрлан, пайдада емес. Мына жерде бір жерден аттарын ашып отырсыңдар, кім дос болғысы келеді мына жерде? Хорошо, айта берші, болды. Жоқ, мына жерде кешіріңіздер, барлықтарың дос деп отырсыңдар ғой. Мына жерде арпалыс бір-бірлеріңмен ұрсасыңдар, бір-бірлерің арттарында ашып отырасыңдар. Ол жерде қандай достық бар мына жерде? Маған сұрақ қойып отырсың ба? Жоқ, айтып отырмын, сен айтасың, досың, дос табыңдар, бүйтіңдер, сөйтіңдер деп айтасың. Сенде қандай құрбылары бар жалпы? Мен Жакумен ғана жақсы, қатты жақын араласам, былайына қарап тұрсам. Түсінікті. Қалғандармен сыйластығым өте жақсы. Көңіл күйлері, мысалы Ақнұрда көңіл күй жоқ болса бітті. Жаколя мүлдем көңіл күйсіз отырады, сондықтан да. Негізінен дос іздеу үшін емес, үйлену үшін. Мен соңғы кездері байқап жүргенім, Жаңыл ханның өмірінде Нұрлан пайда болғалы,
екеуіңіздің де араларыңызда бір кішігірім болса да мәселелер бар сияқты, е? Және де сенің көңіл-күйің Жаңылханға әсер етеді екен, және сенің көңіл-күйің демек Нұрлан мен Жаңылханның қарым-қатынасына әсер етеді деген сөз ғой. Екі ортада мен күйіп отырамын, не болды саған, айтшы деп. Нұрлан, енді саған сұрақ, сен ондайды мүмкін, бірақ енді біз достықты талқылайтын бағдарлама емеспіз ғой. Иә, бір жағынан Ерасыл да дұрыс айтады, бұл жерде қатысушылардың барлығы өлердей дос болуға міндетті емес. Болу мүмкін, бірақ міндетті емес дейді. Абылай досым деп отыр, Ерасыл танысым деп отыр. Бұл жерде мәселе қарапайым сияқты. Ең бастысы ата-анамен таныстық. Дұрыс қой, иә? Ата-ана қарсы емес. Батасын берді. Той жайлы сөйлестіңдер ме? Той жайлы сөйлестіңдер ме? Той жайлы ол кісі айтты әлі. Әлі ерте деді ме? Әлі ерте деді. Өйткені иә, мен енді кеп танысып отырғаннан кейін енді білдім мен қандай жігіт екенімді. Енді уақыт керек болады ғой. Асықпандар деді, енді небәрі екеуің бір бірлеріңді танығалы екі ай болды ғой енді. Асықпандар деп айтып жатыр. Әлі өтетін қиындықтарың көп қой деген сияқты. Тез шешім қабылдамаңдар деп айтты болды. И бір нәрсе айта кетсем. Көп сайтып отыр ғой енді. Мен ақеркенің артынан енді біраз жүгіріп өз өзім дәлелдедім ғой. Вот осыны почему-то подкаблук деп ойлайды, айтады да. Мен сендерге бір нәрсе айтайын, жігіттер. Мені мамам өсіртті. Мамам кішкентай кезім, әкем кеткен кезде, мен кішкентай кезімде көп байқадым, мамама қырындап жүрген жігіттер өте көп болды. И сол кезде олардың ойлары тек қана біреу өтті. И мен оны қатты сездім. И сезгеннен кейін мен агрессиямен өстім де. Именно жігіт қауымға агрессиямен өстім. Өйткені басында тек қана бір ой болды да. И сол агрессиямен мен соншама жылдар өстім да. И сендер айтасыңдар, и мамам айтады, қыз балаға сен всегда басқаша көзқараспен қара. Қыз балаға сен дәлелдеуің керексің, что сен сондай тұрарлықтай еркек екенің. Сен қыз балаға, қыз баланы обеспечивать етуің керексің. Ертең балаларың қандай үйде тұрады, не киім, не жейім деп ойламау керек. Сен соны дәлелдеуің керексің, сол кезде сен қадірің болады. Ал көшеде жүрген кезде маған айтатын, сенің қызың көп болса сен крутой чуваксың деп айтатын. Ал мамам маған басқа нәрсені түсіндірді, чем сенің қызың өте аз болады, сен қадірің сол кезде көп болады да. И осы нәрсені түсініп өскеніме өте қуаныштымын. И және де подкалып дейтіндер жігіттер, сендердің де аналарың осындай бойжеткен қыз болды ғой. Сол кезде миллион жігіттің ішінен сенің әкеңді таңдады да. Не үшін? Өйткені сенің әкең дәлелдеді ол миллион жігіттің ішінде сондай тұрарлықта екен. Енді қазір мен барымды саламын, әрине мен қазір жекпе жегім келеді. Не үшін? Мен ақша үшін, осыны обеспечивать ету үшін, мамама бірдеңке алып беру үшін, не жақсы көлік, жақсы үйде тұрсын деп, балаларым не киім, не жеймін демесін, ертең жақсы университетте оқысын деп. Әңгімен бәрі мен сол кезде, иә, мен сол кезде қадірім болады деп ойлаймын. Осындай программам бар мен өзім басымда. И мен қазір ойбай ананың сөзін сөйлеймін, анау бүйтіп ойлап жатыр дегенге просто уақытым жоқ. Маған тезірек қимылдап, тезірек өзім болашағымды жасауым керек болып жатыр. Болды, иә. Осы кезде бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Өте дұрыс ой, менің ойымша. Және таныстық жалғасады ғой, иә, жұптық өмір жалғасады. Жалғасады. Иә, орындарыңа жайғасыңдар, қошеметпен әрине.